Жас өспірімдерді әлімжеттік әрекеттерден арашалауға бағытталған жиын Шымкент қаласында да болып өтті. Көлік жол колледжінде ұйымдастырылған жиналыста полицейлер студенттерді бұзақылық әрекеттерден аулақ болуға шақырды. Құқық бұзушылықтың соңы немен аяқталатынын жете түсіндірді. Конституциямызда көрсетілгенде еліміздің байлығы адам және оның өмірі. Сондықтан азаматтар бір-біріне аса мейірімділікпен қарап, үлкен кішіге қамқор болған абзал. Біреуге жәбір көрсету өзіңе ор қазу. Қылмыстың өзімен күрескеннен гөрі, қылмыстың алдын алу, анағұрлым тиімді болып есептелетін ол барлық елде дамыған елдер тиімді пайдаланған нәрсе. Жаңа Шымкент қалалық ішкі істер басқармасының хабарлауынша жастардың жасаған қылмысы 2018 жылы төмендеген. Әлімжеттік әрекеттің пайда бермейтін жеткіншектер де жете түсінді. Сондықтан жол көлік колледжінде бүгінге дейін бұзақылыққа бой алдырған бала жоқ. Оны құқық қорғау органы мамандары да растап отыр. Зорлық зомбылық көрген бала өз жазып сенім жасегіне салса болады. Оны колледжіміздің ағай-апайлары өз жауапты адамдар көріп тексереді. Қазір кезде құқық бұзушылыққа қарсы біздің колледжімізде өзін өзі басқару ұйымы, саналы ұрпақ фронт офис клубы және спорт үйірмелері қосымша сабақтар жұмыс жасап тұр. Полиция қызметкерлерімен болған әңгімеден аңғарғанымыз, жасөспірімдер арасында қылмыстың құпиясы тез ашылады. Өйткені олар қылмысқа балалықпен, аңғалдықпен ұрынатын көрінеді. Демек, қылмыстың алдын алу баланың дұрыс жолға түспеуі, ата-ананың мектеп пен құқық қорғау органдарының бірлескен іс-қимылына байланысты екенін есте ұстау керек. Перизат Биназарқызы, Батыр Оразбеков, Мұхан Мұратұлы, Тұран Ньюс.